Өңірде жыл өткен сайын қорлас қарқын алды. Кәсіпорындар жер қойнауынан өндірілетін пайдалы қазбаларды ғимараттарды салуға кеңінен қолданады. Мәселен, кірпіш және басқа да құрылыс материалдарын өндіру және өңдеу бойынша бірқатар жобалар жүзеге асуда. Айталық, өңірде кірпішке қажетті саз дайындау қолға алынды. Тақырыпты тілші толықтырады. Бүгінгі таңда кең таралған пайдалы қазбаларды өндірумен 47 жер қойнауын пайдаланушылар шұғылдануда. Құм және құм қиыршықтас қоспасы, құрылыс нысандары және жолдар салуға таптырмас материалдар болып есептеледі. 2021 жылдың екінші жартысында Бәйтерек ауданы Рубижин ауыл аумағында керамикалық кірпіш шығаратын зауыт ашу жоспарға енгізілген. Бүгінгі таңда онда құрылыс жұмыстары басталды. Территория Западной Казахстанской области у нас... Өңірімізде кең таралған пайдалы қазбалар көптеп саналады. Негізінен жер қойнауында құм мен кірпішке аса қажет материалдар қоры жетіп артылады. Мәселен, өңірімізде 21 саз және құм шығаратын пайдалы қазбалар бар. Мұндай орындар облысымыздың барлық ауданында кездеседі. Жер қойнауын пайдалану жөніндегі сараптамалық комиссияның отырысы өткізіліп, жұмыс тобы мүшелері мақұлдайды. Жоспарға енгізілген жоба 10 жыл мерзімге пайдалануға беріледі. Инвесторларды қолдау мақсатында орталық құрылып, жұмыс істеп тұр. Облыс әкімінің пәрменімен өткен жылы ашылған орталықтың мақсаты инвесторларды қолдау және қорғау. Бір жыл ішінде осы орталық қызметкерлері 100-ге жуық инвесторлардың сан түрлі сауалдарына жауап беріп, бірқатарымен келісім шарт жүргізген. Пандемия кезінде де орталық жұмысын тоқтатпай, бейне байланыс арқылы кездесулер мен түрлі келісімдер жүзеге асырылыпты. Қазіргі таңда енді нақты айтып өтетін болсақ, мысалы деген біздегі мысалы инвестициялық жобалар бойынша, мысалы қазіргі таңда Орал қаласында мына Орал трансформатор зауытында жаңа панельдік радиаторлар цех ашылайын деп жатыр. Соған біз инвесторға түрік елінен келуге көмектестік, инвест виза алуға. Тағы да басқа мысалы World Green Company деген жоба асып жатыр. Мына Бәйтерек ауданында ол жерде жылыжай салынып жатыр техникалық. Сол жаңағыдай инвест жобаға на жанды электр желілермен байланысты және де тағы басқа сұрақтарды шешуге көмектесіп жатыр. Облыс бойынша бүгінгі таңда әртүрлі саладағы 50-ден астам инвестициялық жобалар жүзеге асып отыр. Инвесторларды қолдау алдағы уақытта да кедергісіз жүргізілетін болады. Лұқпан Елеуов, Рүстем Мешжанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.